أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قولغان شيطاننىڭ زۇلۇمدىغىنان ئاللاغا سىينامن ئازاقام قور ئېرەكشە مېيرىمدە ئاللانىڭ ئاتى مەن باستايمن 2-نچى بۆلۈم خالال مەن خارام وهو الذي جعلكم خلائف ئول سوندای ئاللا سەندەردە جەردىڭ خالىفالار ئەتتى Сендерге берген нәрселерде сынау үшін дәрежелерде біріңді біріңнен жоғары көтерді. Күдіксіз Раббың жедел жаза беруші, және шынайы жарылқаушы, ерекше мейірімді. Күллі мадақ пен мақтаулар жер мен көкті жоқтан жаратқан Аллах Тағалаға тән. Және оның елшісі Мұхаммедке сансыз салауаттар болсын. Я адам баласы Алладан келді және барлығымыз оның құзырына қайтарыламыз. Әуелгіде дүние есігін ашқанда періштедей пәк болған адамзат қайтар есікті жапқанда қандай халде болады? Құпия болашақ Алладан өзгенің барлығына беймәлім. Я айюхаллазина аману Эй иман келтіргендер, арақ, құмар Тігілген тастар, пұттар және балашатын оқтар, лас шайтанның істерінен. Одан сақтаныңдар, сонда ғана бақытқа жете аласыңдар. Негізінен шайтан да, арақ та, және құмар да араларыңа дұшпандық және кек салып, Алланы еске алудан тосуды және намазға кедергі болуды қалайды. Сонда да тыйылмайсыңдар ма? Адамзат баласының нығметке бөлену үшін қажетті қағидалардың барлығын Алла Тағала анық белгілеген. Сол сияқты тыйым еткен дүниелеріне қатысты түйткілердің түбіне үңілсек, ойланатын дүниелер аз емес. Соның ішінде бүгінде жастардың арасында белең алып бара жатқан ішімдіктің жеңіл түрі саналатын сыраға тоқталып өтейік. Көпшілік арасында ыстықта шөл басатын деген теңеуге ие болып бара жатқан сыра туралы біз не білеміз? Расында ол ішімдіктің жеңіл түрі ме? Шөлді қандырғанмен ол масайтады ғой адамды. Тойларда ішімдіксіз өткізуге болады, өзім ішімдік жақтырмаймын. Ішімдік аталын жақтырмаймын, ішкен адамды да жақтырмаймын. Жалпы ішкім ішімдік ішпесе, біздің қоғамымыз өте жақсы дамыған қоғам болып кетеді. Оны аулақ болу керек, Алла Тағаланың да жаратпайтын нәрсесі. Сондықтан ішімдік ішпей, спортпен айналысып, намаз оқу керек көбінесе. Ішімдік ол деген харам, оны ішкен жақсылыққа алып бармайды, оны бәрі біледі, ішетін адамдар да біледі, ішпейтін адамдар да біледі. Жалпы ол нәрседен аулақ болған дұрыс қой, мүлдем жоламау керек. Ішімдіктердің орнына негізінде қазақта бар ғой, бұрыннан келе жатқан тамақ қымыран, айран шұбат қойса болады ғой. Отандық наркологтар соңғы 3-4 жылда маскүнемдікке салына бастаған балалардың қатары 10 есе артқанын айтып дабыл қағуда. Ал жасөспірімдер 2 есе көбейген. Бірақ шынайы өмірдегі ақиқат одан әлде қайда көп болуы мүмкін деген мамандардың айтуынша, елімізде спиртті ішімдікке әуестік орта есеппен 10-15 жаста басталады. Бүгінде еліміздің наркодиспансерлерінде 2000 жасөспірім тіркеуде тұрса, олардың алғашқы қадамы сыраға әуестіктен басталған. Дәрігерлер сыраны өзін-өзі өлтірудің басы деп есептейді. Қоғамымыздың кез келген қуысын жаулап алған жарнамалар жастардың санасына сіңіп кеткен сонша сыраны судай сіміретіндер көбейді. Ал өзге алкогольдік құрамы күшті ішімдіктерге қарағанда сыраның салдарынан маскүнемдікке салыну 3-4 есе тез дамиды екен. Сондықтан сыра алкоголизмін әлемдік мамандар спид пен туберкулез кеселдерінің қатарына қосып отыр. Мужчины, которые употребляют пиво, должны помнить, что они находятся под большим риском, даже если это небольшие количества. Сыра ішетін ер азаматтар бастарын өте үлкен қатерге тігеді. Ерте бастан белсіздікке ұшырап, ер азаматтық сипатынан айырылады. Өйткені сырадан еркек ағзасында артық майлар пайда болып, әйелдік жыныс гормондары бөліне бастайды. Сондықтан ондай еркектерде емшек бездері үлкейіп, ұрық түзу қасиетін нашарлайтындықтан өмірдің мәнін жоғалта бастағанын байқамай да қалады.
То есть они теряют половое влечение. Алкогольсыз сыра, үш оборот, бес оборот, жет оборот деп жатқанның бәрін түсініңіздер. Үш оборот болсын, бес оборот болсын, жет оборот болсын, ол спирт деді. Оборот деген ол спирт деді, этиловый спирт. Оның құрамында құрамы бодан басқа хмел деген бар. Хмелдің құрамында фитоэстроген деген бар. Фитоэстроген деген ол әйел адамдардың гормоны. Оның мысалы залал жері өте үлкен. Неге? Бала мысалы кішкентай бала ол қыз дейді. Бір-біріне ешқандай айырмасы жоқ. Бір кезде бозбалалық кімге келе бастаған кезде қыздар қыз болып, ұлдар ұл болып, дауыстары өзгеріп, мұрт тебіндеп шығып, гүрілдей бастайды. Неге? Себебі оның гормон пайда болды. Ер адамда тестостерон, әйел адамда прогестерон деген. Ал енді сол фитоэстроген, прогестерон деген женский гормон екен, әйелдердің гормоны. Енді соны мысалы сол пиваны іше берген ер азаматтар еркектік қасиетін айырылады екен. Ал әйел баласының басында әйелдік қасиет қатты қозып кетіп, жүрімпаздыққа берілуі мүмкін екен. Әпір біраз уақыттан кейін ол хмел, фитоэстроген, ана әйел адамның бойында шығып тұратын әйелдік гормонын басып, сол сырттан кіре бергеннен кейін соны ауыстырады екен де, адам әйел адам еркек айнала бастайды екен. Себебі оның ішкі гормон шығу тоқтайды да, мұрт тебіндеп шығып, желке күдіріп, кәдімгі еркек типті әйел бола бастайды. Обильный прием пива, причем длительное время... Сыраны көп мөлшерде ұзақ пайдалану гормондық өзгерістерге ұшыратады. Сырадан адамның қарны шығып, метабиологиялық белгілер пайда болады. Олар ары қарай семіздік пен енжарлыққа, бедеулікке соқтырады. То есть идут какие-то гормональные сдвиги в мужском организме. Ағылшын ғалымдарда сыра құрамындағы алкоголь мөлшері ер азаматтардың ұрығын әлсіретіп, белсіздікке ұшыратады деп қатты алаңдауда. Олардың кебін киген орыс дәрігерлері бүгінде Ресейдегі әскерге баратын жастағы жігіттердің 60%-ның ұрпақ сүю мүмкіндігінің шектеулі екендігіне күмән келтірмейді. Ресей алкогольді ішімдік сыра ішуден рекордтық көрсеткішке ие болған елдердің бірі. Ішімдіктің кесірінен қаншама тағдырлар қиылып, жарақаттар алып, мүгедекке айналуы қазіргі ғылым мен білім дамыған заманда өркениет дейл үшін орасан айып. Ол аздай қазір әлемде еркектер арасында климакстық өзгеріске ұшырау көбейіп барады. Осының барлығына ішімдіктің аз мөлшерін емдік мақсатта пайдалануға болады деп, өздерін өздері алдау себеп болуда. Ал өте ауқымды клиникалық зерттеулерге сүйенсек, оның бос талбасы екенін дәлелденген. Ал Қазақ еліндегі ерлердің ахуалын анықтау үшін Алматыдағы Жарбосынов атындағы урология ғылыми орталығы 24 мыңнан астам ер азаматқа тексеру жүргізген. Нәтижесінде әрбір екінші азаматтың белсіздікке бейім екендігі, әрбір үшінші еркектің бала ұрықтандыруға қабілетсіз екендігі анықталған. Сондықтан мамандар еліміздегі ер азаматтарды қорғайтын мемлекеттік бағдарлама керек дейді. Негізгі проблема сол емес пе? Қоғамдағы адамдардың денсаулығы солай болса, ол енді қоғамға қиын жағдай ғой. Міне, осы мәселені шешу керек. Осы мәселе жөнінде әшейін тек қана тамтындап беруді қою керек. Бізде проблемалар көп шығар, бірақ менің негізі байқағаным жаңағы жасөспірімдерге ауруларын ерте анықтап, ерте тағамдандырып, біз үлкен бір маңызды мәселені шешер едік. Пайғамбарымыз Мұхаммедтің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын хадисі. Көп мөлшері мас қылатын ішімдіктің аз көлемі де харам. Ішімдіктің бүкіл жамандықтың тамыры екендігін қатаң ескерткен пайғамбарымыз Мұхаммедтің саллаллаху алейхи ва саллям арақ шараптың зияндығына қатысты айтқан хадистері өте көп. Солардың бірінде арақ пен иманның бір жерде тоғыспайтынын Алланың атымен ант ете отырып, үмбетін одан аулақ болуға шақырған Алла елшісінің сөзінен алыстап қалған ағайынның жағдайы мәз болмай тұр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының 2009 жылғы мәліметі бойынша еліміз ішімдік ішуден әлем бойынша 8-ші орынға шыққан. Яғни әрбір қазақстандыққа шаққанда жылына 12 литрден спирт ішіледі. Ғалымдардың зерттеуінше этил спиртінің 250-400 грамы адамның бақилық болуына жетіп жатыр. Сондықтан ішімдіктің кесірінен жылына 700-800 мың адамнан айырылып жатқан ресейлік ғалымдар бұл қарқынмен 7-10 жылда тұқымымыздан айырыламыз. Алкоголь есірткінің нақ өзі. Оның ең қауіпті есірткі саналатын героиннен еш айырмашылығы жоқ. Екеуі де өзіне тәуелді етеді. Адамға беретін азабы мен деградациясы өлімге дейін апарады. Сондықтан ішімдікке жарнама жасау санасыздық әрі нағыз қылмыс деп мәлімдеді. Пайғамбарымыз Мұхаммедтің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын хадисі. Алла тағала арақты, оны ішуші мен құйып берушіні, оны сатушы және сатып алушыны, арақты дайындаушы мен дайындатушыны, оны алып келуші мен алдыртушыны және арақтан күн көргенді лағнеттеді. Алкоголь жөнінде
bir orıs tilinde izrechenie beret, sonu esime tüsürüp aytayın dep otırım. Әуелі сол орысшасын айта қояйын. Алкоголь усиливает желание, но устраняет исполнение дейді. Оны арақ ішкен кісі, ол сол кезде көңілі көтеріліп, ерікті санап, ұяты кетіңкіреп, жыныс қатынасына ыңғайлырақ болады. Бірақ дегенмен алкоголь ол ақыры сол қызметін нашарлатады. Ол ғылыми дәлелденген зат. Сондықтан да Müslümanlıktı bizim Kazak'tın негізгі діні қылып халыққа жеткізу сол арақтан құтылудың бір жолы. Мен тікелей айту керек. Я Алла тағала адам баласына тура жолды нұсқай отырып, пендесіне таңдау құқығын берген. Дегенмен бүгінде өркениет орталығы деп өзеуреген Американы 21-ші ғасырдағы озық мемлекет деп қанша тамсансақ та, түрліше үгіт-насихаттар мен ғылыми дамуларға қарамастан, ішімдік алдында қауқарсыздық танытуда. Тіпті зиянды әдеттерге байланысты батыс елдерінде ағылшын тілінде әр айда 100-ден астам журнал жарияланады. Оған медицина саласында жиі жарық көретін мақалаларды қосыңыз. Алайда 7,5 миллион халқы бар Лондон қаласында 65 отбасынан құралған қазақ диаспорасы осы кезге дейін ішімдік атаулына ауызға алмағанын айта кетейік. Әңгіменің өзіне білесіздер, сыраның ең көп ішетін мемлекеттерінің бірі ішімдікті не қылғанда алкогольді.